1 trillion теңгеден астам мысалы актив қайтарылды. Қылмыстық істер әлі тергеліп жатыр, көптеген қылмыстық істер бар біздің өндірісте. Гонконгтың сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл саласындағы мына тәжірибесін атап өтер едім. Тек қана Астана және Алматы қаласының өзінде 180 мың шаршы метрден асатын объектілер, активтер мемлекетке берілді. Бұл ынтымақтастық түптің түбінде қандай нәтиже алып келу керек? Ассалаумы ғалейкім. Антикор халықаралық ынтымақтастықтың аясын кеңейтіп келеді. Тек биылдың өзінде Қатар, Гонконг, Әзербайжан және Ресейдің сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес жүргізетін мекемелерімен меморандумдарға қол қойды. Осылайша агенттік әріптестік орнатқан елдердің саны 13-ке жетті. Жемқорлық қылмысы да трансшекаралық деген атауға ие болып, саны ұлғайған уақытта басқа мемлекеттермен серіктестікті нығайтқаннан отпасақ отылмайтынымыз анық. Біздің ел әсіресе активтерді қайтару және адамдарды іздестіру бағытында осы келісімдердің пайдасын көп көрді. Бұдан бөлек, мұндай уағдаластықтар өзара тәжірибе алмасу үшін де қажет. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес саясатының тұрақты дамуы үшін халықаралық ынтымақтастық өте маңызды. Қазақстан Республикасы сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес және кірістерді жылыстату конвенциясынан басқа сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес Ыстанбұл іс-қимыл жоспарына қосылды. Осындай жоспарға, халықаралық жоспарға қол қою, қосылу, ол активтерді қайтару және тұлғаларды экстрадициялау бойынша құралдарды күшейтеді. Мәселен, агенттігіміз Біріккен Ұлттар ұйымымен, Еуропалық ынтымақтастық және даму ұйымымен, сондай-ақ сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл мәселелері бойынша органдардың қауымдастығы бар. Сол қауымдастықпен бірлесіп және өзге де халықаралық ұйымдармен бірлесіп меморандумдарға қол қояды. Сол елдерге барып, екі жақты кездесулер өткізеді. Семинарлар өтіп жатады, әртүрлі тренингтер өтіп жатады. Сол тренингтердің барысында шетелден келген мамандар бізбен өзінің тәжірибелерін ауыстырады. Сол жүйе арқылы біздер ақпарат ауыстырамыз қылмыстық іс бойынша. Агенттігіміз 2019 жылдан бастап 13 меморандумға құжатқа қол қойды. Екі жақты құжаттар. Бұл дегеніміз мына Катар мемлекетімен, Әзербайжан, Ресей, Қытай, Гонконг, Біріккен Араб Әмірлігі және тағы да басқа елдермен екі жақты құжаттарға қол қойды. Бұл құжаттардың мақсаты неде? Бұл құжаттың басты мақсаты ол агенттігімізге сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл саласында сараптамалық көмек көрсету. Мына мысалы Гонконгтың немесе Қытайдың, Әзербайжанның, Ресейдің үздік сыбайлас жемқорлыққа қарсы органдардың қызметкерлерін Қазақстанға жолдап, біздің қызметкерлерімізге тренингтер өткізу туралы және әдістемелік құралдармен бөлісуді көздейтін құжаттар. Бұдан бөлек бұл құжаттар Қазақстаннан өзге елдерге жолданатын, өзге елдерден де Қазақстанға жолданатын құқықтық сұраныстар бойынша ынтымақтастық мәселелерінде көздейтін құжаттар. Агенттік негізі Біріккен Ұлттар ұйымынан басқа экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымы Греко, ФАТФ сияқты беделді ұйымдармен әрдайым ынтымақтасады, жұмыс жасайды. Біріккен Ұлттар ұйымының сыбайлас жемқорлыққа қарсы конвенциясының басты қағидаттарының бірі ол ұрланған активтерді іздеу және қайтару болып табылады. Еліміз осы бағытта әрдайым жұмыс жасап, өз шекараларын кеңейтуде. Қазіргі таңда 30-дан астам елмен халықаралық іс-шара туралы құжаттарға қол қойылды. Ол шетелдерге жататындар Италия бар, Испания, Түркия елі, Біріккен Араб Эмираттары және басқа да дамыған елдер соның қатарына кіреді. Агенттік 2022 жылдан бастап осы уақытқа дейін мемлекеттік және квазимемлекеттік секторына 1 триллионнан асатын ақша қаражатын қайтарды. Бұл қайтарылған активтердің арасында жаңағы шетелден келген активтер аз емес. Активтер тек ақшалай түрде емес, ол сонымен қатар мүліктік түрде де келіп жатады. Бұл барлық активтер мемлекеттің пайдасына берілді. Шетелден келген активтердің қатарына Лихтенштейн, Австрия, Біріккен Араб Эмираттары, Ресей, Түркия елдерінен келген активтердің сомасы 670 миллион ақш долларын құрайды. Бұл қайтарылған активтер ол лауазымды тұлғаларға, олигополия субъектілеріне және басқа да тұлғаларға қатысты аяқталған қылмыстық істің нәтижелері. Осы қайтарылған активтердің қатарына бұрынғы атамекен
Кәсіпкерлік палатасының басқарма басшысы Абылай Мырзахметке қатысты қылмыстық істі айтып өткен жөн. Осы іс бойынша мемлекетімізге 7 миллиард теңгедей ақша қаражаты қайтарылды. Қайтарылған активтердің қатарына Қайрат Сатыбалдыұлына қатысты қылмыстық істі айтып өткен жөн. Себебі бұл тұлға өз еркімен Қазақстан мемлекетіне 732,8 миллиардтан асатын теңгеде асатын мүліктік және қаражаттық активтерді қайтарды. Бұл активтердің қатарына пәтерлер, резиденциялар, автокөліктер, жер учаскелері және тағы да басқа қымбат активтер жатады. Тек қана Астана және Алматы қаласының өзінде 180 мың шаршы метрінен асатын объектілер активтер мемлекетке берілді. Қайрат Сатыбалдыұлының қайтарылған активтерінің Қазақстан өңірінде ғана 115 объекті мемлекеттің меншігіне берілді. 1 триллион теңгеден астам мысалы актив қайтарылды. Әрі қарай жалғаса ма, қазір жұмыс жүріп жатыр ма? Иә, жалғасады. Өткенде қайтарылған активтердің бәрі ол қылмыстық іс аясында қайтарылған активтер. Яғни біз әлі қылмыстық істер әлі тергеліп жатыр, көптеген қылмыстық істер бар біздің өндірісте. Біздің агенттік осы бағытта өз жұмысын жалғастыруда. Бұдан тоқталып қалды деп біз айтпаймыз. Мысалы, осы меморандумдардың негізгі мақсаты айналып келгенде өзара тәжірибе алмасу. Өзара тәжірибе алмасу. Осы тұрғыдан егер алып қарайтын болса, қай мемлекеттің тәжірибесі бізге көбірек қызық? Біз, мына агенттігіміз халықаралық ынтымақтастық жолында тек қана Европа және ақш мысалы елдерімен ғана шектемейміз. Мына оңтүстік Азия елдерімен, араб елдерімен, түркі тілдес бауырлас мемлекеттермен өзіміздің өзара ынтымақтастығымызды арттырамыз. Ынтымақтастығымызды құрған әр мемлекеттен өзімізге пайдалы нәрселерді алдымен шектелмейміз. Біз сол елдермен өз тәжірибемізбен де бөлісеміз. Біз қандай тәжірибемен бөлістік және бізге қай елдің мысалы тәжірибесі ерекше көңілімізге жағып тұр қазір? Гонконгтың сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл саласындағы тәжірибесін атап өтер едім. Бізге өте жағымды. Неге? Неге? Гонконгтың тәжірибесі ол тек қана сыбайлас жемқорлыққа қарсы күресу мақсатын ғана қоймайды. Бұл ең бастысы превенция сыбайлас жемқорлық фактілерін алдын алу жолында үлкен істер жүргізеді Гонконгтың жаңағы ведомствосы. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес агенттігі қаржы мониторинг агенттігінің қаржылық бақылау бөлімшесімен өте тығыз қарым-қатынаста. Біз қылмыстық істің аясында жаңағы Egmont тобы, Арин, Карин деген секілді халықаралық ұйымдармен, жүйелермен жұмыс жасаймыз. Осындай жұмыс жасау ол мемлекетте жаңағы құқық қорғау шетелдің құқық қорғау органдарының арасында жаңағы ақпаратпен алмасуға, тез алмасуға мүмкіндік береді. Сонымен қатар шетелде табылған активтердің ақша тоқтатуға мүмкіндік береді. Және де күдікті бір операциялар болса, сол туралы ақпарат алуға ыңғайлы жүйе деп айтуға болады. Осы жүйелер қылмыстық істерге барысында біз белсенді қолданамыз. Сыбайлас жемқорлық фактілерін зерттеу кезінде қолданатын техникалар тартылды, қолданыста. Бұл қолданыста болуының ең басты себептерінің бірі де халықаралық ынтымақтастық болып табылады. Халықаралық ұйымдардан қаржылық көмекті де тартудамыз. Ол құрал жабдықтарды сатып алуға да көмек өз әсерін тигізеді. Бұдан бөлек өзге елдердің заң жобаларында жүйелі түрде біз зерттейміз. Бұл ынтымақтастық түптің түбінде қандай нәтиже алып келуі керек? Неғұрлым біз агенттік ретінде өзге елдермен құжаттарға қол қойсақ, ынтымақтастығымыз мол болса, онда сол ғұрлым сыбайлас жемқорлық фактілері бойынша өзіміздің сараптамалық деңгейімізді көтереміз. Бұдан бөлек өзге елдерге де өз қол ұшымызды созамыз құқықтық сұраныстар бойынша. Сыбайлас жемқорлықтың тағы да бір формасы ол трансшекаралық сыбайлас жемқорлық. Қазіргі кезде глобализация заманы басталғаннан бері сыбайлас жемқорлық шекараларды асып өтетін мәселеге айналды. Айталық мысалы Өзбекстандағы сыбайлас жемқорлық фактілері ол Қазақстанға да өз әсерін тигізеді. Сол үшін Қазақстандағы сыбайлас жемқорлық фактілері бізге шекаралас Қытайға да әсерін тигізеді негатив түрде. Сол үшін біз сыбайлас жемқорлық фактілерін топтардың жойылуын көздеуіміз керек. 2022 жылдан бастап мемлекет пен квазимемлекеттік сектор субъектілеріне 1 триллион 90 миллиард теңге сомасында мүліктік активтер мен қаражат қайтарылды.
білім беру инфрақұрылымын қолдау қорына 153,3 миллиард теңге аударылды. Соның арқасында 50-ден астам мектеп ашылды, тағы 30 білім ошағы салынатын болады. Бұл жайында Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы Асхат Жұмағали таяуда президентке баяндады. Бұл жұмыс жалғаса да, себебі тергеліп жатқан істер бар. Олар туралы алдағы күндері айтамыз. Сау болыңыздар.